Баршаңызға сәлем. Біз бүгін сіздермен беляши деп аталатын немесе татар халықтарының перемячи деп аталатын етті бәлішін дайындаймыз. Бұл рецептпен фарштарыңыз шикі болып қалмайды. Сондықтан видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Перемячиларыңыз дәл осындай әдемі әрі пышни болып шығады. Біз ең алдымен опара дайындап аламыз. Опара үшін 200 мл жылы сүтке жарты шай қасық шекер және 1 шай қасық дрож салып, ұн салып, осылай 10-15 минутқа қойып қоямыз. Біздің опарамыз дайын. Көріп тұрғандарыңыздай сүттің бетінде пузыркилар пайда болады. Сол кезде қалған заттардың барлығын араластырып, жұмсақ қамыр илейміз. Мен қазір экранға толық рецептісін жазып кетемін. Және описание бөлімінде де астында да рецептінің толық нұсқасын жазып қоямын. Қандай да бір нәрсе пісірер алдында нан болсын, мейлі ол торт болсын, самса болсын, кез келген нәрсенің алдында ұныңызды міндетті түрде елеп алыңыздар. Бұл негізгі маңызды процесс. Осы ұнның арасында ауалар пайда болып, қамырдың, нанның, немесе торттың, бисквиттің көтеруіне қатты әсер етеді. Сондықтан електен өткізілген ұнды пайдаланыңыздар. Біздің қамырымыз дайын, осындай жұмсақ қамыр болады. Иленген қамырымыздың бетін жауып, жылы жерге қойып көтерілуін күтеміз. Осы уақыт аралығында пиязымызды алып, ұсақтап турап аламыз. Пиязды міндетті түрде турап алыңыз, себебі теркадан немесе мясорубкадан өткен пияздың сөлі тез бөлініп шығады да, және беляшиді қуыратын кезде майға шығып, шашырап, мазаңызды алады. Сондықтан тек ұсақтап қана турап алыңыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш салып, салмасын дайындап қоямыз. Қалауыңызша укроп немесе кинза қоссаңыз да болады. Біздің қамырымыз дайын. Осындай бөліктерге бөліп, қолымыздың көмегімен екі шеттерін ғана жайып шығамыз. Ортасына салмамызды салып, видеода көрсетілгендей етіп түйіп шығамыз. Егер бірінші, екінші жасағанда дұрыс болмай жатса, уайымдамаңыздар. Қолыңыздың сәл икем үйренгеннен кейін түйіп үйреніп қаласыздар. Сондықтан асықпай, видеода көрсетілгендей етіп, тек шеттерін ғана жинап, осылай бірін-біріне жабыстырып шығамыз. Өте оңай, сондықтан ойланбай, уайымдамай жасасаңыздар болады. Және осылай шеттерін басып қойып қоямыз. Мен видеода бірнеше беляшидің жасалу жолын көрсеттім. Дәл солай барлығын жасап шығып, одан кейін бетін сүлгімен жауып, 20-30 минутқа қойып қоямыз. Сол кезде қамырымыз тағы да көтеріледі, ісініп шығады. Біздің беляшиларымыз көтерілді. Енді табамызға сұйық майымызды қойып, дәл осылай тесігі бар бетін бірінші салып пісіреміз. 3-4 минуттай қуырғаннан кейін келесі бетін аударамыз. Дәл осылай асықпай барлығын бір-бірден пісіріп аламыз. Менің газым көргендеріңіздей баяу жанып тұр. Келесі бетін аударғаннан кейін қасықтың көмегімен қызып тұрған майды фарштың бетіне құямыз. Сол кезде қуырылып, таза піседі. Астыңғы бөлігінде 4-5 минуттан қуырғаннан кейін осы бетін тағы да кері аударып, қызыл қызартқанша қуырамыз. Бұл беляшилар майдың барлығын өзіне сіңіріп алмайды. Себебі өте жұмсақ иленген және құрамында сары май болғандықтан сұйық майды өзіне көп сіңірмейді. Тек өзіне қажеттісін ғана пісіру барысында ғана қолданады. Сондықтан қорықпай, ар бетін 4-5 минуттан асықпай пісірсеңіздер болады. Және пісіріп болғаннан кейін осылай
шолпының көмегімен сүзіп алып, кухонный полотенцелердің үстіне қойсаңыздар болады. Сол кезде азғантай майын өзіне сіңіріп алады. Менің видеоларымды ең бірінші болып көргілеріңіз келсе, менің YouTube каналыма өтіп, подписаться дегенді басып қойыңыздар. Сол кезде ең алғашқы видеоларымды көретін боласыздар. Перемячилардың барлығын дәл осылай айтылғандай етіп пісіріп алыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған мен Нұржамал. Келесі кездескенше сау болыңыздар.